Алаштың айбоз ұлы алматылықтар 23 қараша күні даңқты спортшы таэквондодан 7-ші дан егері Мұстафа Өзтүріктің 60 жасқа толған мерейтойын атап өтпек. Арда азамат арамызда жоқ болса да, кезінде өзі қалап кеткен спорт мектептерінде сара жолын шәкірттері жалғастырып келеді. Черед! Кане! Пара! 1995 жылы дәл осы жеткіншектер секілді менің де шығыс шекпе-жегі өнеріне әуесім ауып, алғаш тайквондо үйірмесінің табалдырын аттыған болатымын. Сол тұста әр отбасы өз баласын осы бір өнерге баулу үшін жаппай ашылып жатқан спорт секцияларына беріп жатқан уақыт болатын. Қазақ балаларының тайквондо спортына деген махаббатын оятқан марқұм Мұстафа Өзтүрік еді. Сол жылы қазақ халқы аяулы перзентінен айырылып қалды. Араға 20 жыл өтсе де Мұстафаның рухы еш өшкен емес. Халқының бойы тұмар іспеттес болып кеткен арда азамат көзі тірі болғанда 23 қараша күні 60 жасқа келер еді. Жырақта туып, қазақы болмысына кір жұқтырмаған Мұстафаның қазақ еліне сіңірген еңбегі өлшеусіз. Ол алғаш ата жұртына оралғанда өзі бас болып тайквондодан республикалық федерация құрған. Шығыс шекпе-жегінің елде кең етек жаюына ықпал етті. Бүгінде қазақтың қаншама баласы тайквондоның тізгінін ұстаған болса, соның бәрі де Мұстафа қалаған мектептердің қарлығаштары. 1997 жылы Қазақстанның алғашқы ұлттық тайквондо құрама командасын жасақтап дайындады. Одан сабақ алған спортшылар Түркия, Италия, Америка және сол сияқты басқа елдерде өткен халықаралық турнирлерге 1990 жылы тайквондодан өткен әлем чемпионатына алғаш рет қатысты. Сонымен қатар Мұстафа Өзтүрік бірнеше кинофильмдерге Түркия елінде түсірілген түсті. Мерейтойға Мұстафа Өзтүріктің балашағасы Мюнхеннен ат терлетіп келіпті. Аяулы жары Нұрила Өзтүрікпен екі қызы Неслихан мен Асылхан және күйеу баласы Икрем Кеклік. Бұрындан келген Мұстафаға екі рет, сол заманда дүния жас бар еді. Енді бұл 4-ші рет келіп отырмын. Мұстафа Өзтүріктің 60 жылдығы Алматыда кеңінен тойланайын деп жатыр. 23 қараша күні Бесағаш ауылындағы ескі ескерткіші қайта жаңарып, рухына арнап ас берілмек. Ал сол күні кешке Қазақконцерт залында алаштың айбоз ұлын еске алуға арналған концерт ұйымдастырылмақ. Рауан Оқас, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.